Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылғанына біраз жыл болды. Жалақыдан ай сайын ақша аударылады, есесіне тегін емделесің. Бірақ шикі тұстары әлі де көп, оны президент жолдауында да айтты. Кемшін тұстар қашан түзетіледі? Ақбота Базарбай айтады. Сақтандыру жүйесінің жарнасы көп емес, аз қаржы саласыз, сапалы медициналық көмек аласыз. Шарт солай, бірақ қажет кезде қарала алатын мүмкіндік жоқ, тіпті мұндай жүйенің барынан хабары жоқтар бар. Жоқ. Ол жай білмейсіз ба? Жоқ, білмеймін. Ондай пайдаланған емес, оны жоқ та бізде. Жүйенің жүйесі жұмыс істеп тұрғанын президент жолдауда сынғалды. Қазір екі пакет түрі бар. Яғни қаржы мемлекеттен және сақтандырылған адамнан аударылады. Бүгінде халықтың 81%, яғни 15 миллион адам денсаулығын сақтандырған. Шұғыл емдік шара барлығына бірдей көрсетіледі. Ал балтырыңыз сізді басыңыз ауырса, кезекке тұрып тексерілуіңіз қажет. Сақтандыру міндетті түрде талап етіледі. Банцаға барсаң жынды қылады ғой. Анаяққа, мынаяққа шақырып, өз үйге анаяқтан сыпырақ алып кел. Ауруыңды ұмытып қаласың. Айдың басында звондасам, келесі айға даже мен қойып салуым мүмкін. Сақтандыру жоқ адамдар әрине барлық медициналық қызмет көлемін толыққанды алу үшін өзіне ай сайын сақтандыру қорына өзінің атынан ай сайын төлем жасап тұрып, өзін сақтандырылған категорияға жатқызылуы тиіс. Соңғы екі жылдың ішінде денсаулық сақтау саласын қаржыландыру 2,5 есеге өскен. Сонымен қатар биылғы қаңтардан бастап сақтандыру жарнасы 3000 теңгеден 3500 теңгеге дейін көтерілді. Бұл ақша біріншіден жинақталмайды, өйткені бұл жинақтау қоры емес. Аймамай біздің төлеген сомаларымыз аймамай көрсетілген медициналық қызметке ақысын төлеуге жұмсалады. Сақтандырылған азамат өзіне өзі кішкене болса да жауапкершілікті алу керек, өйткені әркім өзінің денсаулығының жақсы деңгейде болуына жауапты. Ол құқығын пайдаланбаған, әрине ол әрбір азаматтың өзінің жауапкершілігі. Сонымен қатар былтыр 42-ден бастап мәміз жарналарын төлеудің жаңа тетігі іске қосылды. Бұл да президент сынынан кейін көтерілген бастама. Осы арқылы енді азаматтар алдын ала төлем жасап, бір жылға денсаулықтарын сақтандыра алады. Қор өкілдері бұл тетік ешқашан жарна төлемеген немесе төлемді тұрақты түрде жасамаған адамдар үшін тамаша мүмкіндік дейді. Ақбота Базарбай, Олег Федоров, Астана Таймс.